Даму кәсіпкерлікті дамыту қоры мен Хабар агенттігі ұсынады. Сергей Кравченко, мамандығы бойынша теледидар жөндеудің шебері. Қазір сағат жөндеумен айналысады. Ол жаңа кәсіпті заман талабына және денсаулық жағдайына байланысты игерген. Сергей өзінің жеке кәсіпкерлігінің дамуы үшін белсенді күреспек. Бағдарламамыздың мүшелерінің әрқайсысы өз ортасында іскер адамдар. Олар сағат жөндеу кәсібін сәтті бизнеске қалай айналдыруға болатынын талқылайды. Бастапқыда кейіпкерімізбен жақынырақ таныссақ. Сағат жөндеуде зергерлік бұйым жасаумен тең. Оған да дәлділік, шеберлік және шыдамдылық қасиеттер қажет. Дәрігер сияқты қарапайым будильниктен бастап көне сағатқа дейін жан бітіреді. Сергейдің ойлау қабілеті жақсы дамығандықтан ол үшін нобайы қиын сағаттарды жөндеу қиын емес. Ең бастысы сағат жөндегенде саусақтардың икемділігі керек. Сағат жөндегенде есте сақтау қабілеті де жоғары болу керек. Өйткені сағат жөнделіп, артқы қақпағы жабылғаннан кейін үстелдің үстінде артық саймандар қалмауы керек. Сағат сияқты дәлме-дәл деп айтудың өзі тегін емес болар. Бастапқыда сағаттың дұрыс жүруі мына кесте бойынша тексеріледі. Негізі Сергей мамандығы бойынша теледидар жөндеудің шебері, бірақ ол жұмыс істеп жүрген мемлекеттік мекеме кеңес үкіметі ыдырағаннан кейін көп ұзамай жабылып қалды. Жаңа жұмыс табу мүгедек адам үшін қиынға соқты. Мені еліміздегі экономикалық қиын жағдайдан гөрі дертім көбірек алаңдатты. Адамдар мені көріп шошиды. Оның үстіне 3-4 айдан ауруханада жатып емделуге мәжбүр болдым. Өйткені денем қызып, жүрегім айнып, қатты қиналатынмын. Сильная иногда физическая боль такая, то есть это лихорадка, это высокая температура, это рвота и все такое, то есть вот такое вызывает. Сергей тері ауруымен ауырады. Оның терісінің астындағы май қабатының өсіп кеткені соншалық, аяғы кеудесінің салмағымен бірдей. Абырой болғанда Сергей білікті хирург тауып, аяғына операция жасатты. Осыдан бастап оның денсаулығы түзеліп, денесі бірден 40 келіге жеңілдепті. Кейбір мекемелер мені көрмей тұрып, жұмыстың жоспарын құрып қоятты, келе бер, сені жұмысқа аламыз дейді. Мен оларға мүгедекпін деп айтам. Олар, бізде мүмкіндігі шектеулі 5 адам жұмыс дейді. Сосын жұмысқа барсам, бастық менің түрімді көріп, өз емес, орынбасарынан жұмысқа ала алмаймыз деп айтқызады. Орынбасары, сіз бұл дертпен бізде жұмыс істей алмайсыз ғой. Бастық сізді жұмысқа қабылдай алмайды деп шығарып салады. Шеттен келетін көмектен күдерін үзген Сергей қарызға белшесінен батып, өз қолымен сағат жөндейтін дүңгіршек салады. Ол кезге дейін ол сағат жөндеу мамандығын игеріп, өз ісін бастауға бел буған еді. Бірақ бұл мамандық та оған оңайға соққан жоқ. Құрылыс материалдардың бәрін шегесіне дейін өзім барып сатып алдым. Ол біткен жағдайда ақша бөліп тағы барам. Ақшаның бәрі құрылыс жұмыстарына жұмсалып жатты. Үйде тағамнан он және бізге тегін берілген кеспе ғана болды. Яғни біз елдің көмегімен өмір сүрдік. Мен дүңгіршекті тезірек салып бітіруге тырыстым, өйткені маған оны қоятын жер бөліп қойған. Сергейдің өз қолымен салған дүңгіршегі қазір жоқ. Оның орнына сыртынан дәріханаға көбірек ұқсайтын дүкінші тұр. Оны да ол танысынан қарызға ақша алып орнатқан. Ал енді ең қиын әрі қауіпті жұмыс. Саусақтармен ақырындап жұмыс істеу керек. Айтпақшы, сынған тырнағым жақындаған өсті. Негізі бұл операцияны арнайы құралмен жасау керек. Бірақ Сергейде мұндай құрал саймандар жоқ. Оны алатын қаржысы да тапшы. Оның бар тапқан таянғаны екі балалы отбасын асырауға ғана жетеді.
Ақша тамаққа ғана жетеді. Сондықтан бизнесім тиімді деп айта алмаймын. Сергей өмірінде ешкімге жалбарынып көмек сұрап көрмеген. Даму қорының менеджерлері ол туралы мәліметті арнайы сайтқа орналастырмаған жағдайда ол туралы ешкім білмеуші еді. Мінезім өз сондай. Кейде тым көп уақыт ойланып, толғанып жүремде. Көп жағдайда соның кесірінен отылып қалам. Егер маған қымбат бір нәрсені ұсынса, оның дәл қазір маған қаншалықты керегі бар. Оны пайдаланбай қалсам қайтем деп көп ойымдаймын. Осылай ойым сан саққа кеткенде, басқа адамдар сол нәрсені сатып алады. Кто-то другой что-то это забирает. Поэтому вот так вот. Как раз сегодня сестра меня... Я спросил сестру, как у тебя одноклассники. Бүгін ғана әпкеммен осы сенің сыныптастарың қалай? Қайда тұрып жатыр деп сұрағаным бар. Ол құрбыларымның бірі мүгедек адамға күйеуге шықты деді. Енді соның жалғыз зейнетақысына тұрып жатыр екен. Күйеуі жұмыс істемейді. Өзі күні-түні жұмыс істейді екен. Содан көңілім кішкене босап қалды. Енді міне, үлгі болуға лайық өмірдегі қиыншылықтармен күресіп жүрген азаматты көріп отырмын. Оның қазіргі жетістіктеріне жеткен жолы өте қызықты. Сергей Викторович спортта сияқты еңбек етеді. Сіз жақсы нәтиже көрсеттіңіз. Бұдан былай ісіңіз сәтті болады деп ойлаймын. Бұл кісінің тағдырына бейжай қарауға болмайды. Кейіпкеріміз бастапқыда 90-шы жылдардағы тоқырау кезеңімен бетпе-бет келді. Кейін денсаулық жағдайы нашарлаған. Бірақ ол бұл қиыншылықтарды жеңе білді. Бұл азамат расында да өте инабатты, еңбекқор, нағыз отағасы. Ештеңеде ұрлап жүрген жоқ. Бәріне өз еңбегімен қол жеткізген. Продолжает работать, он отличный семьянин, то есть он действительно, как было сказано, он не ворует, он порядочный человек. Кейіпкеріміз кәсіпкерлікпен өмір талабына сай айналса бастады. Ол өз-өзіне көмектесе алатын адам, жалғыз өз екенін жақсы түсінеді. Дегенмен де қоғамдық кеңес мүшелерінің пайымдауынша, басқа адамдардың қолдауынсыз Сергей бәсекеге қабілетті бола алмайды. С одной стороны, за Сергея порадовался. Молодец, то что Сергейдің жалғыз зейнетақыға қарамай еңбек етіп ақша тауып жатқанына қуанып тұрмын. Бені материалға қарағанда Сергей бизнесім сәтті емес, тапқаным тек тамағымызға ғана жетеді деп айтып кетті. Оған айтарым, бизнестің ауыртпалығын жалғыз өзі көтеріп келген адамға кездейсоқ болған нәрселердің бәрі қиын боп көрінуі мүмкін. Представлять себе, что когда один человек самостоятельно ведет бизнес, когда ему не на кого больше положиться, то любая случайность может, ну, стать таким достаточно серьезным ударом для вас лично, для вашего бизнеса. Один поле, как говорится, не воин. Жалғыздың үні шықпас дегендей, өзіңіз сияқты шеберлермен көбірек сөйлесу керек. Олар сізге көмек беріп, кеңес айтуы мүмкін. Әрине, біз де көмектесеміз. Если какой-то уже там серьезный совет нужен там или помощь, конечно, и мы поможем. Мен осыған қатысты бизнестегі тәжірибелік мысалдарды жақсы білем. Сағат жөндеу шеберлері өзара бірігіп, күрделі бизнес жасаған кездері де болды. Бизнес болғанда да ұсақ түйекті жөндеу, тез жөндеу деген бар. Онда сіз тек өз отбасыңыздың көмегіне ғана емес, басқа адамдардың көмегіне де сүйенесіз. Мелкого, но срочного ремонта там. Ремонт там за одни сутки, там что-то вот типа такого. Где бы могли бы опереться не только на себе, не только на свою семью, но еще и вот с кем-то еще. Я так понял, что он учился уже самостоятельно. Білуімше, Сергей бұл кәсіпті өз бетімен игерген. Сондықтан кейбір жағдайда қалай дұрыс жұмыс істеу керектігін білмейді. Егер ол осында келсе, біз оған тиімді әрі дұрыс жұмыс істеудің амалдарын айтар едік. Қоғамдық кеңес мүшелері бір ауыздан Сергей Кравченко Алматыға келіп, білікті мамандардан мастер-класс алу керек деген шешімге келді. Оған қоса, алматылық шеберлер Сергейге арнайы құрал-жабдықтарды алу бойынша кеңес береді. Дәл қазір олар Сергейге ауадай қажет.